Бастысы қауіпсіздік. Биыл Құрбан айт мерекесін тойлау онлайн форматқа ауысты. Толығырақ цифрлық Қазақстан хабарының бүгінгі санында. Бүгін барша мұсылман қауым үшін қасиетті күн. Құрбан айт ең маңызды діни мереке. Бұл мейірімділік пен жанашырлыққа ұмтылу. Көптеген игілікті іс үшін Құдайға ризашылық білдіретін уақыт. Құрбан айт ғасырлар бойы қалыптасқан дәстүр бойынша атап өтіледі. Таңертең мұсылмандар мерекелік дұға айт намазын бірге оқу үшін мешітке барады. Адамдар бір-бірін қонаққа шақырады, дастархан жайып құрмет көрсетеді. Бірақ биыл бәрі басқаша. Коронавирус бұл мерекеге де өзгеріс енгізді. Елімізде бұқаралық іс-шараларды өткізуге шектеулер қойылған. Оның қатарында ұжымдық намаз да бар. Инфекцияны жұқтыру қаупі жойылған жоқ. Мұндай жағдайда мереке ерекше онлайн форматта өтеді. Мұсылмандар діни басқармасы бұл үшін құрбан 2020.kz деп аталатын арнайы сайтты іске қосты. Биылғы құрбан айт басқа құрбан айттардан ерекше. Өкінішке орай, қазір әлемде қалыптасып отырған осы пандемия жағдайына байланысты дүние жүзінде барлық енді көптеген мұсылман елдерде осы ерекшеліктерді ескере отырып, жалпы айт намазын оқымау жөнінде шешімдер қабылданды. Оның қасымызда Қырғызстан, Өзбекстан, Ресей елдерінде де осы бір желіде келе жатырмыз. Оның бірінші себебі жаңағы адамдар көп шоғырланған жерде вирустың таралу қаупі өте жоғары. Осылайша құрбан айттың басты рәсімі де интернет платформаға ауысты. Мешіттер сияқты осы кезеңде мал союға арналған барлық аймақ жабылды. Құрбандық шалғысы келетіндер мұны құрбан 2020.kz сайты арқылы жасай алады. Сауалнаманы толтырып, қой немесе ірі қара малдың құнын төлейсіз. Қалғанының барлығын мұсылмандар діни басқармасының уәкілетті өкілдері жасайды. Құрбан айт мерекесін осындай ерекше тәсілмен тойлауға қосылғандардың бірі Зүбайра әкім. Сайтқа өзіміздің адресімізді, аты жөнімізді толық дұрысымен паспорттағыдай ғып, куәлікдегідей ғып жазып жібердік. Олар өздерінің жаңа көрсететін қызметтерін қалай жасау жолдарын бәрін түсіндірді бізге. Сонымен біз ақшамызды аудардық та, өзі жаңағы сайттың белгілеген шотына ақшамызды аудардық. Олар өздері жаңағы не бойынша біздің WhatsApp номерімізге шалынғаны туралы мәліметті жібереді екен. Жаңағы кімдерге таратылғаны туралы мәлімет жібереді екен, сондай жақсы оңтайлы сайт екен. Сайтта мұқтаж жандар құрбандық етін алу үшін өтініш қалдыра алады. Оларда сауалнаманы толтырып, әлеуметтік жағдайын жазады. Құрбандық шалушылар көмекке мұқтаж адамдарға қарағанда аз көрінеді. Біріншісі 600-ге жуық болса, екіншісі 3500-ді құрайды. Елдегі індет жағдайының қандай қарқын алып кеткенін жылда өзіміз құрбандық шалатын құрбан айт мерекесі де осыған тұспа-тұс келіп қалды да, қазіргі жағдайда өте дұрыс деп есептеймін. Біз сияқты үлкен адамдарға ары-бері шапқылап жүрмес үшін де жақсы деп өзім ойлап тұрмын. Бізге жақсы болды өзімізге. Осынау қиын күндері қазақстандық әзірлеушілер де мұқтаж жандарға көмектесуге шешім қабылдады. Құрбан айт күндері олар елордадағы 5 емханаға 100 келі палау пісіріп, таратып, дәрігерлердің жабырқау көңілін көтеруді жөн деп шешкен. IT мамандары егісті бір ай бұрын бастаған. Сол кезде олар тұрмыстық зорлық-зомбылықтан зардап шеккен әйелдер мен балаларға дәрумендер сатып алудан бастаған. Қазір олар қайырымдылық шараларына арналған сайт әзірлеп жатыр. Біз адамдарды тарту үшін әлеуметтік желілерді, оның ішінде Телеграм мен Инстаграмды пайдалануды жөн көрдік. Бұл расымен заманауи әлемде керек құрал. Ол біріншіден көпшілікке біздің қандай шаруа атқарып жатқанымыздан хабар беріп отырады. Екіншіден көмектескісі келетін адамдардан қаржы жинап, оны мұқтаж жандарға жұмсауға мүмкіндік береді. Біз аптасына 2-3 акция ұйымдастырамыз. Қазір адамдар уақытының көп бөлігін
әлеуметтік желілерде өткізеді. Құрбан айт 2 тамызға дейін тойланады. Осы жылы мереке барлық мұсылманды біріктіріп, кішіпейділік пен шыдамдылыққа шақырады. Бірінші кезекте адамдардың өз денсаулығын сақтауы және қорғауы, ал бұған технологияда көмектесті. Цифрландыру біздің өмірімізге белсенденіп келеді. Ол тез дамуға мүмкіндік береді. Ал сіздер әдеттегідей барлық жаңашылдық туралы цифрлық Қазақстан хабарынан біле аласыздар.